Амансыздар, қадырменді Қазспорт арнасының көрермендері, біз тағы да тікелей эфирдеміз. Бұл әдеттегідей доп-дода бағдарламасы, эфирде жүргізуші мен Ермұхамед Мәулен. Қадырменді ағай, Қазақстан чемпионатының 13-ші тур матчтары жаңа ғана аяқталды. Осы санаулы минуттар бұрын Каспий мен Тобыл арасындағы кездесу тәмамдалып, Тобыл командасы жеңіске жетті. Ендеше жалпы осы Қазақстан чемпионатында 13-ші турда болып өткен матчтардың барлығын сараптап талқылайтын боламыз. Бүгін студиямызға қонаққа футбол жанкүйері Бек Шымасов мырзаны шақырып отырмыз. Бек, қош келдің. Қош көрдік. Армысыздар, қайырлы кеш барша құрметті футбол жанкүйерлері және де Қазспорт арнасының тұрақты көрермендері. 13-ші турдың матчтарын бұйырса біз Ермұхамед Мәулен екеміз сіздерге талқылап беретін боламыз. Дайындалып келдік дейсің ғой бүгін. Дайындалып келдік. Енді мынау Бек, бірден бастай кетуіміз керек. Оқжетпес пен Қызылжар арасындағы кездесу орын алды. Екеуі де енді чемпионатымыздағы аутсайдерлер. Аутсайдерлердің айқасы деп айдар тақтық бұл матчқа. Қызылжардың да соңғы кездері бір қарқыны керемет емес. Бас бапкер Вячеслав Руснак қызметінен кетемін деп арыз да жазыпты. Оны бірақ бапкерлер, басшылар қабылдамапты, бапкерлік штаб осы күйі қалады депті. Жалпы осы матчта Қызылжар командасы жеңіске жетіп жатты. Оқжетпес екінші таймда матчты түбегейлі өзгертті. Жалпы осы матчты көрсең, қандай баға беруге болады бұл аутсайдерлерге? Өйткені бұл аутсайдерлер матчы болған себебі, бұл екеуі қазір турнир кезесінің ең төмен сатыда. Бұл жерде жалпы бір-біріне шамас келетін команда, екеуі де деңгейлес команда бір жағынан. Бұл жерде Оқжетпестің басымдылығы бар. Өйткені команда сапа жағынан, ойын сапасы жағынан болсын, Оқжетпес бір таман жоғары десек те болады. Бас бапкері биыл білесіздер, қазақ футболының ардагер тұлғасы Андрей Карпович келген болатын. Осы Андрей Карповичтің ойынға енгізген осы жалпы тіпті түбегейлі өзгеріске ұшырады десек те болады. Өйткені қазір Оқжетпестің ойына рең кірген біріншіден, екіншіден футболшылары да ойынның соңына дейін жан таласа тармасып, жеңісті қолдан жұлып алу үшін барлығын салып жатыр. Оның дәлелі бүгінгі матч, өздеріңіз көрдіңіздер. Әр матчта солай ойнап жатқан рас енді. Жалпы 13-ші тур матчтары мінекей 17-ші қазан күні басталған. Қызылжар қызыл жейдеді әдеттегідей. Оқжетпес ақ жейдемен шықты. Бұл матч өте бір тегеурінді тартысты ойын болып жатты. Қызылжар командасы шын айтқанда бірінші таймда осындай бір қысылтаяң сәттерде бір аяқ астынан десек те болатын шығар бір гол салып кетті. Бұл жерде қақпашының айқын қателігі және мінекей көріп отырсыздар, Шота Григалашвили кездесуде есепті ашқан. Бұл матчтың 43-ші минуты болатын. Ал екінші таймда Дарко Зоричті айып алаңының ішінде қорғаушылар шалып құлатты және төреші әділ пенальти қойып берді және Артем Дмитриев бұл пенальтиді голға айналдырды. Негізі қақпашы бұл пенальтиді тосып та алуы мүмкін еді. Бұл кездесудің 54-ші минуты болатын және осы кездесуде мынау пенальтиді ойлап тауып сондай бір белсенді болып жүрген черногориялық легионер Дарко Зорич одан кейін де тамаша мүмкіндіктерге ие болды. Шабуылды одан сайын күшейтіп жатты мынау эстониялық ойыншы Артем Дмитриевтің голы. Мінекей осы жерде негізі төреші бірден осы голды есепке алмады, бірақ бейне қайталаудан анықтап қарағанымыздай Дарко Зорич осы жерде голды анық салған екен. Доп қақпаның ішіндегі темірге тиіп қайта кеткен екен. Бұл 68-ші минут болатын. Одан кейін де Жан Мартинс шабуылға араласты. Бұрыштама добы енді стандарт жағдайлардан Оқжетпес керемет ойнайтындығын өткен жолғы турларда да көрсеткен. Сондықтан да жалпы бұл нәтижеге аса қатты таң қалған жоқпыз. Оқжетпес командасы кезекті жеңісіне қол жеткізді. Менің бір айта бір қоса кететінім бар. Мына жерде екінші гол Оқжетпес Зоричтің голы екі ұдайлы бір сенімсіз болып тұр негізі көрерменде тарапынан да, жалпы алаңда жүрген төрешілердің тарапынан да бір сенімсіздік болып тұр. Қандай шешім шығарайын десе табан астында шешім шығару керек. Сондықтан бір екі ойлы болып қалып жатыр. Бұл жерде Қазақстанның кәсіпқой қазір футбол лигасы, біз қақпаның артқы жағына я болмаса жанына қақпаға жақын жерге бір артына төреші қойсақ деген кішігірім менде жанкүйерлер тарапынан кішігірім ұсынысым бар. Өйткені бұл кәсіпқой лига болғаннан кейін кеше мен бірінші лигада Арс пен Екібастұз командасының ойындарын көріп отырсам, қақпаның жанындағы мынау торы кішігірім бір саңылау бар екен. Сол саңылаудың сыртынан доп кірген екен қақпаға. Бірақ төрешілер ол голды санап жіберді. Сол жердегі енді бұл жерде сұрақ доп сызықтан өтті ма, өткен жоқ па, осы сұрақ болып тұр. Ал ана жақтағы сұрақ доп қақпаның сыртынан кірді ма, жоқ әлде ішінен кірді ма, осы сұрақ болып тұр. Сондықтан да осы
Енді ол кезде екі басты командасын ол болды, Арыстың жеңісі болды ол кезде. Сондықтан да біз болашақта келесі маусымға мүмкін осы қақпаның жанына, я болмаса артқы жағына бір қосалқы, бір қосымша төрешілер қойсақ жақсы болар еді негізі. Бұл не дегенмен кәсіп қой. Әлбетте, алдағы уақытта бұл да қарастырылады деген ойдамыз. Ал жалпы айта кетуіміз керек, Олимпет Қазақстан чемпионатының және біздің бағдарламамыздың демеушісі Олимпет букмекерлік кеңсесі, олимпет.кз бұл сенімді букмекер. Енді одан ары қарай жалғастырайық, 17 қазан күнгі жарыс кестесінде болған екінші матч бар, қалғаны 18 қазан күні ойналды. Тараз бен Қайсар арасындағы матч. Бір өте бір қызықты, кішігірім даулы мәселелер де бар дегенде, сол ойынға тоқталсақ, қазір режиссерларымыз сол Тараз Оғжет Қайсар арасындағы матчты ұсынса, сол ойындағы голдарға мән беріп отырсақ. Енді бір айта кететіні, Бек Мырза, бұл Таразда Қайсарда осы чемпионатымыздағы ең бір ымырашыл достыққа, бір достық жеңді деп жатамыз ғой футболда. Тең ойнайтын командалар. Тараз 7 рет тең ойнады, Қайсар 5 рет тең ойнап отыр осымен. Бұл командаларға қандай бір анықтама бере аласыз жалпы? Ең бастысы сыйласып үзілмесін, дұрыс қой, Таразына тең ұстамақ деген бір сөз бар еді кезінде Бегар Шойбековтің. Мынау жалпы Қазақстан Премьер Лигасында осы тең ойынды жаны қатты сүйетін осы екі команда. Жаңағы Таразда 7-1 тең ойын болатын болса, Қайсарда 5-1 тең ойын осы маусымда білесіздер. Бірақ қазір соңғы кезде осы Қайсар командасы бір сүреңсіздеу ойын көрсетіп жүр. Өйткені былтырғы жетістігін білесіздер, Қазақстан Кубогын жеңіп алып, жаңа Еуропа Лигасының бір іріктеу кезеңіне жеткендігі. Қазір құрамада бір қырсықтық па деп ойлаймын өз басым. Бір керек кезде футболшылар не жарақат алып қалады, немесе қызыл қағаз алып қалады. Өздеріңізге белгілі, ойынның жалпы команданың моторы және де капитаны бұл Асхат Тағыберген. Асхат Тағыберген жоқ бұл ойында. Және де осы оң қапталдың тіреуші қорғаушысы, жалпы ол да команданың бір моторы десек болады, ойынды жүргізіп отыратын бұл Әмір Сейітов. Осы екеуінің бір қызыл қағазы қатты әсер етті ғой деймін осы ойынға, Қайсарға. Өйткені Қайсардың біріншіден Лоб Жанидзе екі гол салды, бір емес. Өзі Тараздың ойыншысы, оның біреуі қақпашының қателігінен, қақпашының қолынан сусып кеткен доп жерге түсіп бара жатқан сәтте бір қулықты қосып, міне мына жерде Лоб Жанидзе дайынасқа тық қасып қойып, онсыз да жерге түсіп тұрған допты қақпаға түрте салды, гол кірді. Бұл жерде негізі Тараздың қорғаушысы Бекзат Шадманов, Жорахан Бабахановқа кішкене бір кедергі келтіріп қалған сияқты мінекей. Осы жерден де бейнеқайталаудан көріп отырмыз. Одан кейін мынау бас пен голы енді таза кішкене. Бұл таза еңбектің голы. Бұл жерде мен ойлаймын, Таразға бір жағынан сәттілік жеңіс болды, сәттілік сәл жақтас болды. Немесе жаңағы дәстүрді бұзбай ақ қояйық деген бір тең ойынымыз. Бір дәстүр болып тұр ғой деймін өз басым. Иә, бұл Тараз сапында гол салған мынау Бауыржан Тұрысбек пен Серж Ньуадзидің голдарын көрдік қой. Енді бір ой туындайды, кеше ұлттық құраманың матчын көрдік қой, Беларусьмен болған өте бір аянышты кездесулер. Сол ойындарда шабуылшы таппай, алмасып алаңға кіретін футболшылар таппай жүр. Бірақ мынау құрамамыздың шабуылшысы ғой, Таразда ойнап жүрген Бауыржан Тұрысбек. Чемпионатта әр ойнаған сайын гол салып жүр, ассистенттік жасап жүр. Бүгінде мінекей Қайсар қақпасын гол салды. Неге осындай ойыншылар ұлттық құрамаға алынбай жүр деп ойлайсыз? Бір кей кезде болады, ұлттық құрамаға негізі мынау Қазақстан Премьер Лигасында бұрыннан бері, тіпті Суперлига болып тұрған кездегі, Премьер Лига болмай тұрған кезде де Әлібек Бөлешов сынды мықты шабуылшылар алатын. Бірақ сондай жауап сәтке келген кезде ұлттық құраманың намысын қорғайтын кезде қысымды көтере алмай қалады ма, жоқ әлде жан жақтан бір қатал талаптар қойылады ма? Көп шабуылшылар біздің жартылай қорғаушыларға қарағанда біздің шабуылшылар қатты өзін жоғалтып алады. Өйткені қорғаныста ойнайтын болса, олардың қасында жаңа көмекшілері болады, төрт қорғаушы ойнайды, үш жартылай қорғаушы ойнайды, кейде төрт жартылай қорғаушы. Шабуылшылар жалғыз ғана ойнайды ғой. Бұл жалғыз ғана ойнаған кезде екі жақтан жаңа вингерлер көмектесті, тіпті көмектесіп тұрғанның өзінде кейде қақпаның алдына келген кезде өзін жоғалтып алатын бар. Бірақ осы Бауыржан Тұрысбектерге бір кішігірім тағы да мүмкіндік берсе, ұлттық құраманың намысын жыртып әлі талай додада қорғайтын мен шабуылшы деп сенемін. Өйткені жаман шабуылшы ол матч сайын гол соқпайды. Бұл жерде тек қана гол соғып қойып отқан жоқ, командада қара жұмыс болсын жаңағыдай. Вингерлерге, қапталдарға пас беріп, ассист жасаудан алдына жан салмайтын шабуылшылар. Енді мынау Бек Қайсардың шабуыл шебінде мысалға Александр Ковалев секілді ойыншылар, ортада жаңа Марк Гормандарға соңғы кездері сын өте көп тағылып жатыр. Сын садағына ілініп жүрген ойыншылар десек болады. Мысалға Александр Ковалев 12 матчқа қатысқан, статистикасы 0 ассист, 0 гол. Жалпы осы ортада
біз қызылордалық бір жанкүйерлердің де жанайқайын естіп қалдық, әлеуметтік желіге жазған екен, Әділбек Жаханов деген жанкүйер. Осы ортада қазір сол кісінің жазбасын шығарып көрсек, ол кісі былай жазыпты. Есесіне өзі қожа, өзі би, Стойчо Младенов, туған күйі баласы жасыл алаңда жанкүйерлердің жүйкесін жоғартып, миллиондаған жалақыны қалтасына басып жүр дейді. Енді Колев туралы айтып отыр. Төменде қайынатасының сүйікті күйі баласы Колевтің биылғы біріншіліктегі статистикасын қарасаңыз, одан мен жақсы ойнаймын ғой деген ой туындайды. Егер сол келімсектің орнында Өркен Махан, Самат Балымбетов секілді өз жастарымыз ойнаса, команданың жетістігіне өз үлесін қосары анық. Бірақ өкінішке орай біздің футбол осындай болып тұр дейді. Мінекей бас бапкер Стойчо Младеновке осындай айып тағып отыр екен. Бұл жерде мынандай мәселе болуы мүмкін. Жалпы әр бапкердің өзінің ойыншысы болады. Кейде бір ойыншылар болады, жақсы ойнайды, шынымен жанкүйерлердің барлығы жақсы көреді. Бірақ бапкердің жаңағы қойған ойынына, тактикасын сай келмей қалып жатады. Тіпті қинап соны істетсе де бір бапкердің көңілінен шықпай, тіпті команданың ішінде араздастыққа дейін алып баратын сәттер болады. Ол ең біріншіден мен бапкердің ойлайтыны деп ойлаймын. Біріншіден командаға негатив алып келмеу үшін, команданың ішкі атмосферасын бұзбау үшін өзінен сүйікті жаңағы футболшылары осылар жүре берген дұрыс қой деп. Өйткені бұл статистика қарап тұрсаңыз, Қайсар осы маусымда ең аз гол жіберген команда бұл негізінен. Бұл тіпті бір жаман ойнаватыр деген сөз емес. Өйткені жаман ойнаған команда бұл ең аз гол жіберген команда болып есептелмейді. Бұл жерде ойын өте жинақы. Тең түссе де минимал десе 1-1 немесе 0-0. Бүгін ғана 2-2 болды негізінде. Жеңсе де 1-0 деген. Жалпы енді Қайсардың соңғы кездері осындай бір сын садағын әлініп, жа Еурокубоктан шығып қалып жатқанда да әңгімелер тағылып жатыр ғой. Оны енді ұзақ тақырып қазір қазбаламай қояйық. Өйткені 18-ші қазан күні ойналған матчтар бар. Мысалға Шахтер мен Ордабасы арасындағы кездесу бар. Сол ойындағы видеолар тамашалап өтсек, осы ортада кезекті голын Жауап Паулу салып отыр. Енді біз жаңағы сырттан келіп жатқан легионерлерді сынап айтып жатыр. Жанкүйерлерді айтып жатыр, барлығы да ол түсінікті айтуымыз керек. Бәлкім бапкерге ұнайтыны бар, ұнамайтыны бар, бірақ жанкүйерлерге ұнамай жатқаны бар. Сондай ойыншылардың бірі мысалға Жауап Паулу. Ол сүйікті ойыншы, жанкүйерлер жақсы көреді және кезекті голын салып отыр. Осы жерде сол Шахтер Ордабасы арасындағы матчты тамашалай отырайық. Мінекей матч осылай басталған еді. Жалпы Бек, осы Жауап Паулудың ойынына, ойын мәнеріне қандай баға бере аласың? Жалпы бізде легионерлер көп қой жаңағыда келіп жатқан, бірақ солардың ішінен дараланып көзге түсетін өзі әр маусымда 4-5 футболшыдан бөліп алуға болады. Мысалы Астананың жаңа 2016 жылы қосылған, біз Марин Томасовтың қалай көсілгенін білеміз, әлі де көсіліп жүр. Тіпті өзі жартылы орталық шабуылшы болмаса да қапталда жүріп ақ осы сүрмергендердің қатарынан мүлде түспейтінін білеміз. Бомбардир дегенде де бомбардирдің бомбардирі. Бұл осындай Тони Силва бар Таразда, білесіздер. Қаншама сәтті легионерлер бар, солардың қатарына осы Жауап Паулу ең бірі сәтті бір Қазақстан футбол тарихындағы легионерлер қатарына жатқанбыз. Бірақ енді бір маусым ештеңе шешпейді. Алдағы маусымда да көре жатармыз қандай ойын көрсететінін. Егер тағы да шығып жататын болса, бұндай футболшылар нұр үстіне нұр. Өйткені біздің Қазақстан футболының деңгейінің көтерілуіне де себепкер болатын бірден бір футболшылар болса. Мына жерде қарап отырсаңыздар, мүмкіндіктерді кезекпен кезек жаңағы жасап жатыр. Бұл енді мүмкіндіктің барлығы голға ұласа бермейді, бірақ голға ұласу үшін тіпті кем деген кезде, кем дегенде қақпаға тура соққы жасау жағынан Жауап Паулу мен жарайсың деген баға бере аламын. Мына жерде қарап тұрсаңыздар, сол аяғымен рикошетпен кірді қақпаға. Бұл жерде де бір матчтың соңғы жағы болатын, бұл 75-ші минут, қателеспесем, иә? Иә. 75-ші минут. Бұл жерде де бір сәттілік. Бұл жерде де Давид Юрченко емес, Тимурбек Закиров деген қақпашы тұрды. Армения ұлттық құрамасының қақпашысы өткенде дебют жасаған Юрченко Давид, ол шыға алмады. Сол бапкерлер кішкене демалсын деген ғой шамасы. Енді осындай Ордабасы өзінің сүйікті мәнерінде бір гол айырмашылығымен жеңіске жетті. Ал қадірменді ағайын, осы ортада айта кетуіміз керек, біздің бағдарламамыздың және олимпиад футболдан Қазақстан чемпионатының демеушісі олимпиад букмекерлік кеңсесі олимпиад.кз сенімді букмекер. Онымен қатар бір қызықты керемет матч болды. Осы турдың ең бір әдемі кездесулерінің бірі Жетісу мен Қайрат арасындағы кездесу. Режиссерларымыз қазір сол ойында болған қызықты оқиғалар бірден қоса берсе, біз үстінен солына талқылай отырсақ. Жалпы Жетісу мен Қайраттың ойыны Алматы облысының дербиі деп жатамыз енді. Yeah, yeah. Дербиі жоқ, дербесел біз ғана ма десек, бізде де дербиі бар екен.
Жалпы қалай ойынға, қандай баға бере аласың? Неше түрлі оқиға болды ғой ішінде. Өте, осы шоудың көкесі осы матчта болды ғой деймін. Өйткені жалпы фильмнің жанрлары болды ғой. Сол жанрлардың қайсысын алсаңыз да, осы трагикомедия. Барлығы да осы матчта кездесіп отыр. Қарап мынау матчтың өзі көрсетілгенін байқап отқан шығарсыздар. Жалпы матч басталмай тұрып, Қайраттың жеңетініне ол сенім мол болған бәрімізде. Бірақ мынандай 7-ші минутта. 7-ші минутта міне Евгений деген португалиялық гол ұрды. Айбол Абекен қателесті, бұл енді Айбол Абекен орталық қорғаушы емес қой. Қателіктер, мына екінші доптың өзі, мына жерде қателік осы жерде басталды, мына қателіктің өзі осы жерде болды. Жалпы Ғафуржан Сүйінбай өткенде ұлттық құраманың ойында Беларусияға бір гол сыйлағанын білесіздер, жалпы олды матчтың соңына қарай. Покатиловтың қатысы болды ол жерде де. Ол кезде де Покатиловтың қатысы болды, мына жерде де осы жаңағы бір пікір оқыдым. Покатилов пен Ғафуржан Сүйінбай қазақ футболының қос жұлдызы деп біреу жазып қойыпты. Жалпы мынау мен ойлаймын кей кезде осы Ғафуржан Сүйінбаевқа кішігірім үзіліс керек сияқты. Бір ойын жинақтап, өзін психологиялық тұрғыдан бір демалдырып алған дұрыс шығар. Өйткені менің уайымдататын нәрсе Ғафуржан Сүйінбай осы бетпен кете беретін болса, ертең күйзеліске түсіп, я болмаса ойынын мүлде жоғалтып алып, ойынның ойға емес, тек қана мінезге ашуға салып кетеді ма деп ойлаймын. Бұл матчтың бір ерекшелігі бүгін Вагнер Лафтың бенефисі болды. Анти-бенефис деген дұрыс шығар, өйткені қаншама мүмкіндіктер болды. Қараңыздар, келмейді жаңағы аяғына кеп тұрса да бір қақпаға доп бармайды, я болмаса қорғаушыларға тиеді, я болмаса қақпашына тиеді. Міне, пенальти. Осыған дәлел шығар, бүгінгі матчтың фишкасы осы болды деп ойлаймын Вагнер Лафтың жол болмағанға. Өйткені Али Кулуфтар жаңағы сол қапталған гүл жігіттер аузына шайнап салып берді, тіпті бос тұрған қақпаның да алдын алып келді, бірақ енді әр матч әртүрлі болады, бұл жерде сәтсіздік деп айтқан дұрыс шығар. Әйтпесе Вагнер Лав жаман ойыншы емес, білесіздер Вагнер Лав. Абат Айымбетов 8-ші голын салды, СЦО-ла шыға салып осындай пас берген еді. Одан кейін Адриан Салда СЦО-лы өзі де құлап пенальти жасады, сол өзі жасаған пенальтиді өзі орындайтын болды. Мейрам Сапанов алаңнан қуылды, сол өзі орындаған дұрыс болмады негізі. Екінші пенальти, мен ойлаймын осы Абат Айымбетов осы қарқыннан таңбаса екен деп. Өйткені Абат Айымбетов Ақтөбеде жүрген кезде, тіпті Ақтөбе жаңағыдай бірінші лигаға ұшатын сәттерде білесіздер, барын салып осы командаға шамасы жеткенше көп гол соққан. Денис Поляков деген жаңағы белорусский Поляковтың, иә, бұл төрт мынау Денисовтың голы ғой, мынау бүгін Денисовтың алғашқы дебюттік голы. Кім? Данияр Үсеновтың. Үсеновтың голы. Дебюттік голы. Дебюттік голы. Жас ойыншы. Бұл үшінші матчтағы бірінші голы. Иә. Бұл 2000 жылғы, 20 жасар бала екен, бірақ ойынына бүгін ойынға қосыла салып кіріп кету қиын ғой негізінде футболшыларға. Қосалқы құрамнан қосылып көп ойнамаса да бір айналдырған 7-8 минуттың ішінде тарс еткізіп бір голды салды. 7-8 минутта адам көп нәрсе көрсете алады екен, оның дәлелі бүгінгі Дарабаевтың ойыны. Алаңға 7-8 минутта кірсе де алаңнан қуып кетті, жақсылап мінезін де көрсетті, ойынын да көрсетіп үлгерді бәрін. Енді осы ортада айта кетуіміз керек, біздің бағдарламамыздың демеушісі, жалпы Олимпиад Қазақстан чемпионатының демеушісі olimpet.kz сенімді букмекер. Жалпы екі ойыншы алаңнан қуылды, екі пенальти салынбады. Абат Айымбетов сұрмергендердің көш бастады, жауап алумен теңесті 8 гол. Осындай өте қызықты жағдайлар болып жатыр. Матчты енді шын айтқанда толықтай талқылау болады. Енді тағы бір қызықты жағдай, біз енді турнирлік кесте жалпы кімнің қандай мүмкіндігі барына тоқталмас бұрын Каспи мен Тобыл арасындағы кездесуді айттық қой, жаңа ғана аяқталған. Сол ойыннан да осы жерде бір үзінді көріп өтсек, бұл ойында енді бір қатты голдар көп салына қойған жоқ, дегенмен әдеттегідей қақпаш бас пен жаңа Сергей Малый қорғаушымыз гол салды. Чемпионатта екінші гол екен. Жалпы осы Тобыл командасының аяқ алысы туралы биылғы мынау кішкене артта шегерілген матчтарына байланысты алып барайтын болсақ, Қайратқа жетіп алуы мүмкін. Астанаға қарағанда негізі Тобылдың мүмкіндігі көбірек. Жалпы биыл өзі бағы да бабы да шауып ойыны келісіп тұрған бұл бірден бір команда, бұл Тобыл десек те болады. Мына жерде Серікжан Мұжықовтың соққысына өзім таңғалдым, бүгін сол аяқпен де қатты тебе алады екен. Бүгін жалпы бүгінгі матч басталмай тұрып Тобыл жеңеді деген ол сенім бәрімізде болды. Тобыл жалпы осы маусымда сапында Астананың былтырғы ойыншылары осы жерде өнер көрсетіп жүр. Мұртазаев, Серікжан Мұжықов, Малый бар, жаңағы Мұртазаев бар. Жаңағы да әр бапкердің өз сүйікті ойыншылары болады. Өзінің тактикасын жүзеге асырылатын солардың бірден бір дәлелі осы болып тұр. Бұл дәлелді біз ойыннан да, жалпы ойыннан ғана емес, маусымнан көріп келе жатырмыз. Өйткені қазір өзіңіз дұрыс айтасыз, Қайратқа жетіп алуға Астанадан қарағанда Тобылдың мүмкіндігі зор. Тіптеп келгенде келесі
турның ойына біздің тобылдыға осы Астана тобыл ойында көп нәрсені шешейін деп тұр осы маусымдағы. Оған да қазір тоқталамыз. Мінекей Азат Нұрғалиевтің көтерген пасы біздің рекордсмендеріміздің бірі Қазақстан чемпионатында көп матчтар өткізуін өткізіп жатыр. Жақын арада сол Самат Смақовтың да нәтижесіне жетіп алатын сияқты. Енді тобылда осылайша жеңіске жетті. Енді мәселе осы жерде. Тағы да айта кетуіміз керек, Қазақстан чемпионатындағы мынау матчтардың барлығының нәтижесін қазір ортаға шығарсақ, барлығын талқылап өтейік. 17 қазан күні Оқжетпес пен Қызылжар арасындағы кездесу болған, есеп 2-1. Андрей Карповичтің командасы жеңіске жетті. Тараз бен Қайсар 2-2 ойнады. Шахтер мен Ордабасы 0-1. Және Жетісу мен Қайрат арасындағы кездесу 2-4, және Каспий тобыл арасындағы кездесу 0-1 нәтижесімен аяқталды. Жалпы турнирлік кестеде де аса қатты бір өзгерістер орын ала қойған жоқ. Yeah. Қайрат кезекті ұпайын алды, алға шықты. Енді негізі былай қарағанда Астанадан басым болып тұр. Тобыл бір ойынды енді келесі матчты ұтатын болса, онда шын айтқанда алтағы ұпай қалуы мүмкін Қайрат. Қазір кестенді осы жерге көрсетіп отырайық. Айта беріңіз. Бүгінгі ойнаған командалардың ешқайсысы да бір ұтылған жоқ деп айта аламыз. Өйткені біз осы тур 13-ші тур басталмай тұрып, кімнің қандай жалпы нәтижеге жететінін, кімнің не нәрсеге қол жеткізетінін біз футбол жанкүйерлері айтпаса да біліп отырды. Сондықтан да бұл жерде таң қалатын да еш нәрсе болған жоқ. Бір сенсация дейтіндей де сенсация болған жоқ ешқандай. Тек бұлардың жүзеге асуы өте жаңағы қарбалас жауап қайтару арқылы, әрең әрқайсысын қиналып бір қол жеткізу арқылы. Бұл да бір Қазақстан Премьер Лигасының бір ойындарын қызықтыра түсетін бұл жағдайлар. Мінекей турнирлік кестелерінде барлығын өздеріңіз байқап көріп отырсыздар. Әлі Қазақстан чемпионаты өте бір қатты қызу талқыланатын, ойналатын да секілді. Енді жалпы 14-ші тур матчтарына тоқталып өтсеге, Қызылжар мен Тараз арасындағы кездесу бар екен. Астана мен Тобыл, Қайрат пен Каспий, Қайсар мен Шахтер, Ордабасы мен Жетісу арасындағы кездесу. Енді мынау бағдарламамыздың да уақыты аяқталыпты шамамен. Астана мен Тобыл арасындағы ойынға бір қандай болжам айта кетесің? Егер Тобыл осы ойынын көрсететін болса, осы негізгі құрамның футболшылары жарақат алмай осы аман есен келесі ойынға шығатын болса, Астанаға ян Тихонов келді. Астананың Тихонов, бұл кезін Тихоновты білесіздер, Локомотив құрылған кезде жаңа Титов бар, Шацких бар, осы Руслан Сақалбаев бәрі бірге өнер көрсеткен болатын сол кездегі. Мен Тихоновты бір Астана кезінде Локомотивте болғанмен, ол кездегі ойыншылардың тіпті құрамда қазір ешқайсысы жоқ. Білмейміз ол не күтетімізді әлі де. Бірақ әлі сіңісіп болғанша біздің тобылдың ойыны қойылған, өзінің ойынын тапқан, жүйесі де бар, барлығы бар. Мотор жаңағы ойыншылары орнында. Тобылды фаворит тұр. Тобыл мен жеңіске жетеді деп мен айталам, сеніммен тобыл жеңіске жетеді деп. Ендеше көрейік, онда тобыл жеңіске жететін болса Қазақстан чемпионатында интрига одан сайын қыза түседі деген сөз. Қадыр мен ағайын, енді жалпы бүгінгі студиямызға келіп осындай ойыңды бөлісіп жатқаныңа рахмет айтамыз. Қадыр мен ағайын, бізде студияда қонақта болған Бек Шматов, айтыскер ақын және футбол жанкүйері. Қадыр мен ағайын, біздің бағдарламамызға берілген уақыт осымен өз мәресіне жетті. Допты досы бағдарламасының жүргізушісі мен Ермұхамед Мәулен сіздермен келесі кездескенше сау сәлеметте болыңыздар деп қош айтсам. Жеңісті күндерде жүздескенше ағайын.